Адам құқықтары мен бостандығын сақтауда Қазақстан халықаралық талаптарға сай жұмыс істеп келеді. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссарының Орталық Азиядағы өкілі Элизабет Дакоштаның пікірі осындай. Бүгін ол Қазақстан Республикасы президенті жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссияның төрағасы Қуаныш Сұлтановпен кездесті. Тараптар Қазақстандағы қарт адамдардың құқықтарын қорғауға қатысты дайындалатын жобаларды талқылады. Сондай-ақ адам саудасының алдын алу жөнінде пікір алмасты. Біздің конституциямызда жазылған адам құқықтары біздің басты құндылығымыз. Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан болсын, ізгілікті дүниелерін қайсы болса да қараймыз, оны біздің адамдарға, біздің халқымыздың мүддесіне сай келетін дүниелер болса, біз әрине оларды назарсыз қалдырмаймыз. Сол тұрғыдан үлкен пікір алысу болды бүгін.